Тағы тартамын түнекке. Жарық бар, білем, тек шешімі еңбекте. Айту үшін болашақта келемін еңбектеніп. Үйге не керек, мама, үйге не керек деп. Бізге ешкім тауып бермейді ақшаны күректеп. Қымбат шүберекке, төрт дөңгелекке. Сендім құдайыма, сендім өзіме, тек білім мен білекке, миым мен жүрекке. Әлсіздіктің бәрін мен өртедім түгел. Білемін, алда талай күтіп тұр жүлде. Әрекет, әрекет, онсыз болмайды. Әңгіменің бәрі бос уақыт. Иә, мен жас маман Даукенова Майра Сержанқызы. Киелі мекен Аягөздің ерке қызы, ыстық мекеніміз Семейге келіп, ұстаздық жолымды бастадым. Жаратылыстану ғылымдарының негізі химия пәнінің ұстазымын. Мұғалімдікке аяқ басқанымда Нұғманова Арай Тұрдыбековна менің тәлімгерім ретінде бекітілді. Тұрдыбековна Арай мұғалім маған мұғалімдіктің қыр-сырын жеке таныстырып, қызығушылығымды арттырды. Ұстаз бала алдында өзінің жүріс-тұрысымен, сөйлеу шеберлігімен, дауыс ырғағымен барлық жағынан үлгі болуы керек. Сондай қасиеттердің барлығы осы мұғалімнің бойынан табылады. Уақытыңмен санаспай, бағытыңнан адаспай ұстаздық ету бір ерлік демекші, осы саланың биік шыңдарын бағындырып, білімді, білікті, тәрбиелі ұрпақ қалыптастыруға мен дайынмын.